Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін біз шие жинап жатырмыз. Сонымен шиемізді жинап болдық. Бүгін біз шиеден варенье қайнататын боламыз. 7 килограмм шие шықты. Ең алдымен шиені 2 рет суға шайып аламыз. 7 килограмм шиемізге 7,5 килограмм қантымызды себеміз. Шиелерді бір араластырып, әрі қарай қалған қантымызды себеміз. Осылайынан абайлап араластырасыздар. Шиені әлдеде араластырып, қанты сіңсін деп 7-8 сағатқа қоямыз. Бетін міндетті түрде жауып қоямыз. Шиемізді отқа қойдық, енді қайнағанын күтеміз. Шиеміз қайнап жатыр. Міндетті түрде көбігін аламыз. Әлдеде 5-7 минуттай қайнатамыз. Шиемізді қайнатып алдық, енді 5-7 сағатқа қоя тұрамыз. Шиеміз қайнады. Көбігін тазалаймыз. Және әлдеде 10 минуттай қайнатамыз. Сонымен шиеден жасалған вареньеміз дайын болды.